нашей области, это был нефтяной техникум, скажем, или же потом переименовался горно-нефтяной техникум, потом несколько раз переименовались, был, значит, потом Гурьевский политехнический техникум. Очень много нашей области выпускники Гурьевского политехнического техникума. И в 1995 году переименовали все техникумы Казахстана колледжем, поэтому мы уже 95-го года, значит, называемся Атырауский политехнический колледж. Потом, значит, два колледжа, здесь рядом находился железнодорожный колледж, и объединили, на сегодня является, значит, Атырауским политехническим колледжем. Интергаз орталық Азия акционерлік қоғамы, ұлттық компания Қазақстан темір жолы бас есептеу орталық акционерлік қоғамы, Атырау бөлімінің мекемелерінің өкілдері қатыстырылып, технологиялық тәжірибеден өткен 150 студенттің 85-і жұмысшы мамандығына сәйкес біліктілік беру туралы шешімге сәйкес болды. Мен осы технологиялық практикамды Атмо АО Элмо компаниясында, Атырау филиалында өттім. Бізге руководитель болып, дәл қазір алдарыңызда отырған Үсен Бержан Бауыржанұлы тағайындалды. Осы кісіден негізгі жұмыстарды осы кісіден үйрендік. Және бізге біздің негізгі жұмыстарымыз құжаттарды даярлаушы болды, инженердің көмекшісі ретінде. Яғни біз осы практикалық күз мезгілінде барғандықтан біздің ең алғашқы тапсырысымыз ол жұмысымыз жұмысшыларды күзгі және қысқы мерзімге дайындау болып табылды. Кеолокс энерги компаниясына батыс елдің электр торабында реле қорғанысы электроавтоматика қызметінің бастығы болып жұмыс жасаймын. Қалмағанбет өмірбай орынбасарович. Бізде де жылда жылына 7-8 бала, 10 бала осы колледжден практикадан өтеді. Әрине жаңағы ветерандарымыз айтып өткендей көп балдар. Бастапқы аптаны өтеді де, кейіне қарай түрлі жағдайларды айтып, түрлерімен қатынаспай қойды. Соңында уже практиканың соңында енді сөйлесу не болғанда уже даже мекеменің деятельности не үшін келді, не біліп кетіп барады, соны анық айта алмай қиналатындар болады. Соның үшін мен айтар едім, біріншіден осы студенттеріміздің өздері бүгінгі күннің талаптарын түсінсе екен. Себебі біздің бүкіл Қазақстанды алмай, осы батыс Қазақстанды алғанның өзінде қанша электроэнергетикасында, производство өндірістерінде осы өсім болып жатыр, үлкен заводтар салынып жатыр. Практика – это сочетание ваших знаний, то, что вы получаете здесь, и получение того, что вы идете на производство. Есть эти между ними большая никакая разница, не разница, а есть такое различие. Если мы их совпадаем, это повлияет вот на вас. Но у меня главное вас пожелание к студентам. У вас хорошее время, вы учитесь, знания, у вас есть. Мы когда приходим, мы с удовольствием слушаем студентов, которые предъявляют нам какие-то знания, дают нам по специальности соответственные, да по всем другим. И тогда, конечно, у нас возникают необходимости, возможности человеку дальше пробить. Опыт получит всегда, вот знание надо получать с самого начала. Бізім колледжді бітірген оқушылар, студенттер әрі қарай өзінің оқуын жалғастырады. Көбіне институтқа түседі. Бірақ менің айтайын дегенім, көбіне біздің оқушылар, студенттер оқу орнына түскен уақытта жоғары оқу орнында қыдырып ойнап жүріп институтты бітіреді. Себеп мынау колледжден техникумнан бұрынғы алған білімдері өте терең, өте дәмді, өте мәнді болды. Одан мен сіздерден сұрайтым, айналайын, мүмкіндік болып тұр, практика өтетін жерлер бар. Оқытушыларым оқу білімін беріп жатыр. Сол білімді максимально алып қалуға тырысыңдар. Сондай менде сіздерден сұранысым. Мына барлығыңызды келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Дендерің сау, іштерің аман, оқуларың жақсы болсын. Құттықтаймын бәрі. Как сказал
Бахатке Ясана, в рамках декады у нас среди студентов, начиная с первого по третий курсы, был проведен конкурс на лучший изобретатель. И наш лучший изобретатель, да. И вот работы, видите, вот там некоторые работы выставлены, там светильники, это делали ребята своими руками. Второй курс, там есть чуть подальше фонтан, небольшой, конечно, но вчера ребята все это показывали, все это действующим макетом. Мы отметили 4 ребят сегодня грамотами за лучший изобретатель и лучшее изобретение. В номинации «Лучшая дизайнерская работа» награждается студент группы СА-15 ИСО нашего колледжа Тимиртас Рустем. Давайте поаплодируем. Ал енді мынау құрметті осы жұмдастар, мекеме осы колледж жұмдастарына бүгінгі күні біздерді өте бір жақсы ынтада тұрмыз. Себебі мынау дөңгелек стол ұйымдастырып, бүгінгі мынау оқып жатқан мынау болашағымыз студенттеріміздің қазіргі теориялық мәселемен оны іс тәжірибесімен жалғастыру мекемеде өтетін жөнінде үлкен мағлұматтар алып, сол жөнінде үлкен мәселелер қозғалды бүгінгі күні. Әрине, келген басшы, барлық мекемелерден жиналған үлкен мамандар, басшылар, осы колледждің ұйымдастырушылары оқытып жатқан үлкен мәселелер көтеріп, сол жөнінде көп әңгімелестік. Мынау бүгін өз басым Батыс электромонтаж спецстрой мекемесінен келіп отырмын. Біздер осы Атырау облысында, Атырау қаласында үлкен жақсы өздеріміздің электромонтаждық үлкен жұмыстарымызбен қамтамасыз етеміз. Мынау құрылыс жөнінде үлкен подстанцияларды салу жөнінде, соларды монтаждау жөнінде. Сондықтан біздің де осы жұмыстарымыздың, осы біздің оқып жатқан мына студенттерімізге алға қарай тәжірибе ретінде пайдаланып, соларды көріп, соларды үлесін қосса, біз де өте қатты риза болар едік. Сондықтан бүгін көтеріліп отқан жағдай, мынау ұштастырып, теориялық біліммен бірге, тәжірибелік білімді бірге ұштастыратын болса, осы алған колледждегі мамандар иелері, осы алған білімдеріңізді алға қарай жақсартып, жақсы үлкен маман болуларыңызға үлкен бар, мүмкіндік бар деп есептеймін. Сондықтан осы мекемелер мен осы колледж арасындағы қарым-қатынастарымыз алға қарай жақсарып, жақсы болу өтуіне мен тілектеспін.